сәлем достар ағылшын тілінде ең жиі қолданылатын үш мүн сөздің он бірінші бөліміне қош келдіңіздер ал кеттік Math – матем, яғни математика Matter – маңызды болу Maximum, Maximum. – максимум May – мамыр айы May – рұқсат болу мысалы May I come in. барлығымыздың жақсы білетін мысалымыз кіруге рұқсат па Maybe – мүмкін ми мені мысалы do you love me? мені сүйесің бе мил аз мим мағына беру мысалы what does this word mean? бұл сөздің мағынасы қандай минин мағына means мағына беру Meanwhile, сол уақытта Measure, өлшеу Measurement, өлшем Meet, ет медиа медиа медикал медицинский медисин медицина медиум орташа Мид – кездестіру мысалы nice to meet you – сені кездестіргені жақсы болды Себі nice – жақсы митинг кездесу мелт еру яғни мұздың еруі мембер мүше Memory – память – менталды немесе ойдағы Mention – атап өту меню меню Mess – бардак Message – SMS, немесе сообщение Metal, metal. – метал Method – әдіс немесе метод Meter, meter. – метр middle орта ортада Midnight – түн жарым Might – рұқсат болу яғни мейдің өткен шағы Mild – орта Mile – миля та біз ол өлшемді қолданбаймыз біз километрларды қолданамыз military әскер Milk – сүт Million, million. – миллион Mind. Yes. мысалы Are you out of your mind? Нен шығып кеткенсің ба майн менікі және тағы майн деген сөз шахта дегенді білдіреді Mineral. минерал Minimum. минимум Minister. министр Minor. аз Minority. азшылық минутe минут миррор айна мысалы black mirror черное зеркало деген сериалды егер қарамасаңыз міндетті түрде қараңыз керемет сериал мисс сағыну мысалы ай miss you so much, my love ғашығым менің сені соншалықты сағындым миссиң сағынған миссiн миссия мистейк қата микс араластыру яғни бұл жерде бізде миксер бар иә ол араластыратын бір құрал миксд араласқан Микстер – аралас бірденке. mobile қозғалмалы осы жерде бізде мобайл phонe яғни мобильный телефон ол қозғалмалы телефон себебі біз ол телефонмен бірге қозғала аламыз мodel модель modern заманауи өзгерту Момент. момент Мандей. дүйсенбі Money. ақша өте жақсы сөз монитор экран немесе монитор деп те де айта береміз манкей маймыл Month. ай яғни жылдың айлары му Көніркей мун ай яғни аспандағы ай морал мораль Мор, көбірек morning тан. мост ен мостли көбінесе мазер ана мотр мотор моторцикл мотоцикл маунт тау маунтейн – тау маус тышқан мауз ауыз Мув – жылжу көшу яғни барлығыңыз жақсы білетін I like to move it, move it. яғни мен жылжығанды жақсы көремін мувмент қозғалыс муви кино матч көп саналмайтын зат есімдер үшін мысалы i have much time. менде көп уақыт бар себебі уақытты бір уақыт екі уақыт деп санай алмаймыз мат батпақ Multiple, көптік Multiply, көбейту мам мама Murder, адам өлтіру Muscle, бұлшық ет немесе мускул Museum, музей music музыка musiclл музыкалық muзiшен музыкант өте онай. маст міндетті мысалы i must pay taxes. мен налог түлуге міндеттімін Модел. модельді My – менің Myself – өзім мысалы I can do it myself. мен оны өзім жасай аламын Mysterious – сырлы сіздер білесіздер бізде бір өте атақты топ болды Mysterians деген сол сөзге ұқсайды Mystery – сыр Nail – тырнақ Name – есім Narrative – хикаят Narrow – тар Nation – ұлт National – ұлттық Native – жергілікті Natural – табиғи Naturally – табиғи түрде Nature – табиғат Near – қасында Nearly – жақындап Need – жинақы Necessarily – міндетті түрде Necessary – қажетті Neck – мойын Need – керек Needle – ине Negative – болымсыз немесе негативті Neighbor – көрші өте маңызды сөз сол үшін қайталаймын Neighbor – деп оқылады көрші Neighborhood – көше бірақта ол біздің яғни көршілеріміздің көшесі деген сөз найзер қайсысы. нерв нерв Nervous – нервный нет тор немесе балық аулайтын ау Network – ғаламтор еш Never, ешқашан Nevertheless – бірақ қарамастан New – жаңа News – жаңалық newspaper, газета Next, келесі егер білсеңіз ариана гранденың яғни жақында шыққан өлендерінің бірі thank you next next деген яғни рахмет келесі Next to жанында мысалы my apartment is next to the school. менің квартирам мектептің жанында найс жақсы Найт – түн Найтмейр – кашмар. найн тоғыз Найнтин – он тоғыз тоқсан осы сандарды өткенде әрқашан қайталаймын син яғни сонда ән болса ол ондық яғни он тоғыз ал ти болса ол тоқсан ноу жоқ нo ешкім nobody олда да ешкім noise шу Noisy – шулы нан қайсысы Nor – еш Normal – нормальный Normally – нормально деп жаздым бірақта обычно деп қолданылады North – солтүстік Northern – солтүстік Нос, мұрын немесе нос not емес мысалы She is not smart, ол ақылды емес нот баға яғни мектепте алатын баға Nothing, еш нәрсе. нотис байқау мысалы Did you notice my new haircut? сен менің жаңа шашымды байқадың ба notion анықтама Novel – роман November – қараша және де нау қазір